Ассаламу алейкум, қадірлі көпшілік. Сәрсенбінің сәтінде хабарында біз біраз нәрсені қозғаймыз. Әсіресе тіл мәселесін қозғаймыз. Тіл мәселесінде де өмір бойы айтылып келе жатыр. Ол туралы заң шықты, ол туралы тұжырым шықты. Дегенмен қаланың ішінде кейбір басшылар оған онша көңіл бөлмейді. Мына тіл жағына байланысты қазақ тілінің грамматикасын, терминологиясын кейде өзгертіп, пайдаланып, өзінше жол салатындар бар. Оны біз енді келешекте алдағы хабарлардың біріне бастаймыз. Ал енді жалпы тіл мәселесіне кез келген қазақ, кез келген осыны Қазақстан азаматы үлес қосуы тиіс. Мекемелердің бәрінде де бастаушы ұйым құрылу керек. Бастаушы ұйымға құрылған жігіттер жұмыс істеп жату керек. Сөйте отырып, олар тіл заңына байланысты көптеген жұмыстар жүргізуімізге тиісті. Сырттан келген адамдар, туризмге қатысқан адамдар міндетті түрде мына маңдайша жазулардың көшедегі қабырғадағы жазуларға міндетті қарайтыны рас. Біз мысалы Өзбекстанға шыққанда да, басқа жерге шыққанда да, өз ойымызда да, өзіміздің республикамен сол жердің көріністері, адамдардың жүріс-тұрысы, басқа жағдайларға көп көңіл бөліп отырамыз. Демек, бұл енді әрбір азаматтың міндеті. Еліміздің мына салт-дәстүрімен жүріп, тілімізді құрметтеп, тілді ойыншыққа айналдырмау керек. Көп адамдарда, кейбір адамдарда сондай түсінікте бар. Біз әзір олардың атын айтқымыз жоқ. Бірақ жалпы тіл заңына қатты көңіл бөліп отырыңыздар. Әсіресе мына мекеме басшылары, жеке кәсіпкерлер тіл заңына көңіл бөле отырып, сонымен жұмыс істеу керек. Бастаушы ұйымдар құрып, өзінің микроауданы дейміз ғой, өзіне тиісті көлемдегі жерлерге сол тіл заңына байланысты жұмыстар кеңейтіліп отыру керек. Оның менен қате жұмыс жазулар бар. Кейбіреу тіптен айтып жатса да құлақ қоймай қайтадан өзгертетіні бар. Керісінше сондықтан көптің бәрін жамандауға болмайды, ішінде сол қалы тіл заңын орындап жүргендер де бар. Әсіресе мектеп директорлары, балабақшалардың арасында тіл заңын жақсы жүзеге асырып жатыр. Сондықтан тілге көңіл бөлейік. Ал енді бұл тілді қозғап отырғанымыз не? Бізде барлық уақытта да, қай заманда да тілдің атқаратын қызметі өте зор. Сонау ерте замандардағы билерден, сол кездегі белгілі адамдардан, қазіргі ғалымдардан бастасақ, бәрі де тіл жағына көңіл бөле отырып, халықты сол тілмен тәрбиелейміз. Тіл дегенде керемет нәрсе жоқ. Тілдің әрбір сөзінің қолдануы ол халық үшін халықтың байлығы болып саналады. Оны айта берсек, мысалы біз енді әдейі айтып отырмын, Төле би бабамызды, Әйтеке би бабамызды, Қазыдауыс Қазыбек бабамызды неге құрметтейміз? Біз сол кісілердің айтқан сөздері, ілімдері, ортаны өзінің сөзімен тоқтатқан жағдайлары, тіптен дұшпандарында сол тілге бас егізген кездері көп. Сондықтан біз осы мәселе жөнінде мынау Қазыдауыс Қазыбек бабамыздың сондай ділмар, шебер болғандығы, онда ол кісілердің айтқан сөздерін көңілге қазірге дейін қона кететіні туралы біз осында сол Қазыдауыс Қазыбек бабамыздың ұрпақтары болып саналатын қаладағы қазақ, қаладағы Ұлы Отан соғыс ардагерлері, еңбек ардагерлері кеңесінің төраға орынбасары Пернатай інімізге сөз беріп, Қазыдауыс Қазыбектің осы халыққа айтылған тілдері, істеген еңбектері, қаншама пейнеттері бар, соларды жұрттың есіне салғымыз келеді. Әрине оның бар біздерге құрметті, қасиетті нәрсе болғаннан кейін еске алып отырмыз. Сөзін сөйлемейтін адамдардың сөзін кім тыңдайды? Сондықтан тілге қатты көңіл бөлінген, қазір де бөлініп отыр. Пернеке сөз өзіңізде, Қазыдауыс Қазыбекте қара тілді адам жоқ, аз өзі. Сол кісілер туралы біраз рахмет мұсеке. Мынау енді сөзіңізді сіздің қолдай отырып, бірінші сізге рахметімді білдіремін. Мынау осы қазақ тілін, елім, жерім деп, тілім, дінім деп осы Түркістанның қазақ тілі қоғамын өзіңіз басқарып жатқаныңыз біраз жыл болды ғой. Еңбегіңізді ел біліп отыр. Дегенмен де жаңағы сөзіңізді айтып кеттіңіз, біреу кейбір басшылар елегісі де келмейді деп. Оныңыз да рас. Оны елегісі келмейтіндер, себебі былай Түркістанға шығып қарасаңыз, небір анау жарнамалар жазып тастаған әртүрлі тілдерде жазған, оны өздері түсінбейді, қай тілде жазған, не білдіретінін білмейді мысалы үшін да.
оны айтпай жатқан жоқ, сіз айттыңыз да, мен білемін оны сіз айтқаныңызды. Басшыларға да барып айттыңыз, әкімдікке де айттыңыз, анау жаңағы мекеме басшыларына барып айттыңыз да оны. Бірақ соның көбісі жүретін айтындар рас, жүретін айтындар. Сонда тұрғанда не бар екенін мен түсінбеймін, сол басқа тілде жазып қоятын, сол сонда шақыра ма, шақырмай ма? Одан да өзіңнің ана тіліңде жазып қойсаң болды ғой. Таза тілін жазып қой, таза істе. Енді ол енді әрине болашақтың тілінде шығар, дегенмен де ол орындалу керек. Айта кететін бір нәрсе, осы қазақ тілі жөнінен мынау Астанада, мына республикада Асанғазы Оразқұлмен есіме түсіп отыр. Оразқұл Асанғазы қызы. Оғысының еңбегі мысалы Астанада жүріп, барлық көшелердің бәрін ауыстыруына, аттарын ауыстыруға мысалы қалай атсалысқан, тарихтан көріп отырмыз, тележеде көріп отырмыз. Одан кейін оғысының сөйлеген сөздері, тілім, дінім деп сөйлеген кезде, ол енді үйітіп алады жұрттың бәріне. Бір мәрте мен өзім болдым, мынау неде, меркеде демалып жатқан жағдай бір, сөйтсем сол кісі кеп қалды, күйеуімен екеуі. Асанғазы кеп қалып, ойбай жұрттың бәрі Асанғазы кепті, Асанғазы кепті, соғысымен кездесу ұйымдастырайық деген кезде кешке таман бүкіл халық ел жиналды жаңағы неге, тансонетін жерге, площадкеге. Қарап отырсам кетті 400-500-дей адам. Енді ана кісі кеп сөйлеген кезде мына жаңағы елбасының саясатын айтқан кезде оны енді жұрттың үйіп тыңдағандар ызың еткен сыбынның дауысын естімейсіз ғой. Қалай сөйлеп жатқанын жауыз, үйір болады өзіне. Жұрттың берілген сондай. Жұрттың берілген соншалықты, қалай тартып болатыны. Оғысының өзі істеге сөйді, өзінің еңбегі, өзінің тіліктерімен көрсетіп. Бүгін Қазақстанға, мысал үшін, сол сияқты қыздар кеше үлкен кісілер айтып отыр ғой, мысал үшін, әзіреттер келіп, жарылқасын деген кісілеріміз, мысалы көпті көрген азаматтар айтып отыр, сол сияқты, Асанғазы сияқты, әйтпесе мына Айтаханов, Қуаныш Айтаханов сияқты жігіттер, бұл 5 депутат қойса, болар еді деген сөздер айтып келіп отырмыз ғой. Қандай жарасады? Не істейді мынау жанашыр азаматтар? Ал енді мынау өткен уақытта қарап отырсақ, небір шешен даналар билер өткен. Солардың бірі бүгінгі таңда мына Қазыдауыс Қазыбек. 14 жасында мынау білімді мыңды жығады, білекті бір жығады деген сөзді тегін айтпаған. Міне білімділігінің арқасында, өзінің зеректігінің арқасында Қазыдауыс Қазыбек Абылай ханды барып босатып алған. Өздерінің адамдарын 90 адамды босатып алып келген. Бір ауыз сөзбенен. Міне сол жерде айтатын еді, міне рұқсат берсең болады. Қай жерден босатты? Міне жоғары халықтан барын. Жоғары халықтан. Иә. Мінекей. Қазақ деген мал баққан еліміз, ешкімге соқтықпай жай жатқан еліміз. Елімізді құт береке қашпасын деп, жеріміздің шетін жау баспасын деп, найзасына жылқының қылын таққан еліміз. Дұшпан басынбаған еліміз, басымыздан сөз асырмаған еліміз. Досымызды сақтай білген еліміз, дәм түзін ақтай білген еліміз. Сен темір болсаң, біз көміріміз, еріткелі келгеміз. Қазақ қалмақ баласын теліткелі келгеміз. Танымайтын жат елге танысқалы келгеміз. Танысуға көнбесең, шабысқалы келгеміз. Сен қабылан болсаң, мен арыстан алысқалы келгеміз. Тұтқыр сары желмен жабысқалы келгеміз. Бітім берсең, жөніңді айт, бермесең, тұратын жеріңді айт, деп ойын ашық білдіреді. Міне мына сөзді жоңғар кім естіген кезде, мынау басқыншылар Цивен Рабдан. Цивен Рабдан естіген кезде, ойпырмай, не деген мынаның аузынан от шығып тұр ғой өзі. Не деген мына оттау сөз өзі. Деп жаңағыдай баға беріп босатып жіберген дейді. Сөздің құдіретінен мойынсынды. Сөздің құдіретінен мойынсынып 90 адаммен қосып Абылай ханды босатып жіберген деген ол тарихта шежіреде бар екен. Міне көріп жазып отыр ғалымдар мүмкін. Неге тағы айтады бұл кісінің сөзі? Өркенің өссін десең кекшіл болма дейді. Көрдің сөздерін? Кесапат тиер еліңе дейді. Елім өссін десең өршіл болма. Өскеніңді өшіресің. Басыңа іс түскен пақырға қастық қылма, қайғысы көшер басыңа дейді. Жанашыры жоқ жарлыға, жәрдемші бол асыға. Қиын қыстау күндерде өзікілер қасыңа. Бүгін сағы сынды деп жақыныңды басынба. Бізде мысалы қарап отырсаңыз өмірде, қазір бүгін сен қызметте болсаң, сенің қасыңда қолтығың астында жүгіреді. Қызметте бүгін кетсеңіз, ертең сені танысы да келмейді. Рас қой, жоқ. Онайлар бар, иә, кездесіп отырмыз. Сосын кейін жаңағыдай жандай шаптар көп. Бетіге күліп тұрады да, арқасынан пышақ тығып тұратындар.
Бұндайларда көріп қойатымыз, қарап отырсақ осында, өмірдің өзі бәрі көрсетіп екен. Енді бұны неге айтып отыр? Бұның бәрі ілгеріде осы бабаларымыз айтып кеткен екен. Ерде тағы былай деп жатыр екен. Арнадан шыққан жау қиын, таусылмайтын дау қиын, шанышқылаған сөз қиын, дәл осындай жағдайда пана болмас өз үйін. Жазылмаса дерт қиын, іске аспаған серт қиын, ақылыңнан адасып, өзің түскен өрт қиын. Не істеріңді біле алмай, ашын сонда бас миың. Мен Қазыбектің 431-ші бетінде жазып қойдым кітапта. Мен де айтады, Қазыбек би тағы да. Таты болса ағайын жақын, ақылшы болса апайың жақын. Бауырмал болса інің жақын, алдыңа тартқан адаласың, қимас жаның қарындасың. Сыбайлас болса нағашың жақын, адал болса досың жақын. Еркелейтін немерең жақын, өз ұрпағың шөберең жақын. Жан серігің жас кезіңнен бәрінен де кім жақын? Жолдасы жақын. Әйелің жақын. Көрдіңіз бе? Алтын ұяң отан қымбат, құт берекең атан қымбат. Аймалайдын анан қымбат, мейіріміңді апан қымбат. Асқар тауың әкең қымбат, туып өскен елің қымбат. Ұят пен ар қымбат дейді. Не деген дана сөздерің бар? Тұжырым ғой, тұжырым. Аз ғана ғана сөзбенен көп нәрсені аңғартып білдіріп отыр. Міне осындай жаңағы сөздерді, осындай нені бар біздің мынау менің өзім ойым. Біздің министріміз, министр жағы мынау, не жағы? Білім жағы министріміз. Соның ана тілге мектеп ана тілін енгізсе, мына кітаптардың ішінен алып болса, енгізіп қойса, соны білсеміз осында қандай жақсы болар еді. Біз әрине өттік. Біздің кезімізде мысалы 70 жыл бойы шовинизм, 70 жыл бойы құлдықта дінімізді, тілімізді ұмытып қалатын жағдайға жетіп қалдық. Әлі де болса мыңда бір шүкір деуіміз керек мына жаңағы елбасымызға. Ол Астанадан арқаның жерінен барып, суық жерден барып қалашып отыр Астана қалашығын мысалы үшін. Ояқтың бәрі үлкен саясат, қарап отырсаңыз. Орыстанып кеткен жерін бәрі қазақтандырып қойды. Қандай керемет жағдай. Қандай керемет жағдай мысалы үшін. Оның бәрі ол тарихта қалатын нәрсе. Оңай нәрсе емес. Міне сол сияқты осындай біздің қазыдауыс Қазыбек сияқты бабаларымыз, даналарымыз өмірден өткенін бәрін кейінгі жастар осының бәрін білу керек. Кім екенін білу керек. Өткен жылы бір жерге мектепке барып қалып, енді өзім ұялып кеттім мектепке барған кезде. Барсам, Абай Құнанбаев кім десем, ол кім дейді маған, бір оқушы боламыз. Қос қазақ мектебінде. Ананы көрдім де сосын ойпамай дедім енді. Абайды білмейді. Абайды оқушы мектепте. Иә, ол қазыдауыс Қазыбек қоя тұрайық. Ол кешеге өтті. Иә. Бұл 350 жыл болды мысалы үшін. Енді Абайдан кеше 150 жыл болды. Сол Абайды білмегеннен кейін ол қай қазақ? Баяғыда өзіміз әкелеріміз айтып отыратын еді. Шешелеріміз, әкелеріміз енді сәл сауатты болды ғой, аздап аздап сауатты болды. Ол кезде техникум бітіргендеріңіз қазір магистр бітірген бірдей. Әй, балдар, сендер Абайды оқымасаңдар болмайды. Абайды оқыңдар деп алдымызға беретін. Ол Қобыландының мысалы басқа батырларды оқып өстік қой. Сол кездерде ал енді ол енді сондай келеңді жағдайды көрген кезде бір түрлі болып қаласың. Бұндай жағдайдың бәрін біз сол осы кейінгі жастарға өнеге болсын, үлгі болсын деп осыны қозғап жатқанымыздың өзі сол. Міне елбасы біздің өзін көрегендігін көрсетіп, болашаққа бағдар, рухани жаңғыру деп ол тегінен тегіне шығып жатқан жоқ. Неге жаңғыртамыз, нені жаңғырамыз? Жаңғырғандағы мәселеміз ол өткен кісілердің жаңағыдай әруақтарын қозғап, оларды халыққа, елге таныстырып, білдіріп, кім екендігін олардың жаңағы көрсетуіміз керек біз. Ол біздің енді өзіміздің орта бұнан асқан кісілердің бір үлкен бір парызы ғой деп есептеймін өзім. Үлкен парыз. Сіздердің, біздердің білмей жатқан нәрсесі сөзді балдарға білдіруі мінекей. Мына енді тағы да жазады. Бай болсаң халқыңа пайдаң дейсің дейді. Бай бол, елге пайдаң тимесе, елден бөтен үйің күйсің дейді. Біздің соны жас балдар емес, кәсіпкерлікті меңгерген байларымыз білсе ғой. Олар ашыққаннан құрыққан жаман дейді. Кейбір жаңағыдегі байларымыз мысалы үшін көрдік осы мынау қазыдауыс Қазыбектен бір екі жылда өткен жылы айттым ғой мен спонсор болсаңдаршы деп. Сол кезде айналайын қойшы басымды ауыртты деген кезде жергілікті бір жазадым өзім. Ана жаңағыдегі адамның қазір ана жақтан келе жатқанын көрсем түрін көргім жүрегім айниды. Сол айтқан сөзім жүректі қалады екен. Не деген сол? Солардың жағында кәсіпкерлер. Байған сайын бай бола ғой, бай болған ешкім қарсылық жоқ. Бірақ бай болғаннан кейін сен жетім жесірге қарасыз. Мынау жаңында өткенге мынау Құран бағыштап, келген кезде сен бағышта Құран атаған бер елге жұртқа дегендей. Қанағат ету керек қой. Қанағат қылу керек.
Ол енді анау Македонскийді білесіз ғой, өлген кезде айтыпты, мені өлгеннен кейін табытқа салған кезде екі қолым шығарып қойыңдаршы деп бүйтіп. Сөйтіп ол түсінбейді, өлгеннен кейін жаңағы апаратқан кезде екі қолын шығарып қойыпты. Бүкіл дүниежүзін билеген Македонский соны айтады дейді ғой, сонда бір ішінде жабасы жас ғалым айтады дейді. Көріндер ма, бүкіл дүниежүзін билеген Македонский не әкетіп баратыр, алақанында ешнәрсе жоқ деп кетіп баратыр ғой дейді. Сон не себептен алақанын шығарып қойған көп қауым ел түсінбейді. Сонда жаңағы жас ғалым айтады, жас жігіт. Ол әкетіп баратқан бір ақ сөз дейді. Дым әкеткен ол ішінде жоқ дейді. Екі қолымды бос кетіп баратыр мен, не алдым мен бүкіл дүниежүзін билеген деп. Сол айтқандай ақ мынау кейбір ауқатты бақуат жігіттеріміздің осы бұқмантайлап паналап болып қалған көрген кезде сосын ойлайсыз қайға апарады осының ба сол не керегі бар соның дейсіз. Әрине ол әркімнің түсінігі әртүрлі, біреудің жаңағы қалтасында ақшасын біз сарап отқан біз жоқпыз, ондай ойымызда жоқ. Болғанына болса жақсы дейміз, елде болса елің кет дейді қазақта, тиет дейді қазақта, бола берсін, байи берсін. Бірақ жаңағыдай әлсіздерге қарап жәрдем беріп тұрса жаңағы қой қалада да қазір қиналып жүргендер көп. Иә, көп қиналып жүргендер. Өте көп. Мына жерде бар, мына Қазыдауыс Қазыбектің ашып отыр, оқи берсеңіз бұның бір оқын келе береді, келе береді, ары қарай өзі тарта береді екен. Мінекей енді бұл жөнінде Қазыдауыс Қазыбекпен екі сағат, үш сағат сөйлесе де мысалы әңгіме көп. Өткен жолы мына Қарағандыда болған кезде бір ақын жырау жас жігіт осы айтысқа қатысып жүрген, сол кісі мен талай ақындарды көрдім, талай жаңағыдай сөзі шешендерін көрдім. Ол кісінің жасаған докладын көрген кезде ғылыми практикалық конференция күнінде тіке түрге тұрып қол шапалақтадық қой бәріміз. Не деген кемеңгер, не деген білгіш. Қазыдауыс Қазыбек туралы өзі доклад жасаған кезде бір бетке қағазға қараған жоқ. 15 минуттай сөйледі, 15 минут сөйлегеннің өзінде бір ауыз қағазға қарамастан Қазыдауыс Қазыбектің де сол кісінің туралы зерттеу үшін бәрін біліп, бәрін айтып отыр. Сонда бір кісімен біз таныстық, Болатбек Нәсенов деген ғалым, өте бір зиялы кісі, өзіңіз білесіз, оны ол кісі білмейтін адам жоқ, осы Қазыдауыс Қазыбектің зерттеуші, мынау жаңағыдай абылайтанушы. Ол кісі айтып отыр, 100 мынау Ресейдің архивіне кіру оңай емес. Иә, қабылдай білмейді. Мынау жаңағыдай Қасым Жомарт Тоқаевтың көмегінің арқасында, сол кісінің бастамасының арқасында 193 рет Ресейдің музейіне кіріп шықтым дейді. Сөйтіп Қазыдауыс Қазыбек туралы деректі құнды материалдардың бәрін алып, кеше осы мына Қарағандыда болған кезде сол кісі сояқтан кітаптарын шығарды. Міне сондай кітаптар шығарған біреуі міне менің қолымда тұр. Бір екі томдық кітап өткен жылы өзіңізде барып алған шығарсыз деймін. Берген болу керек. Екі томдық кітап алып келдік қой, сол жақтан барып шығарды. Сол кісі өзі жазған Қазыдауыс Қазыбек туралы. Небір жағында бізде бар, енді саясаткерлер бар, ғалымдар бар, Қазыбек танушы бар, мысалы үшін басқа жағымыздың өзіміздің хан би батырларымыз бар, мысалы үшін әлі де бізде ашылмай жатқан сырлар көп. Жаңыз бір Қазыбек емес, таз Қазыбектің қасында жатқан қайша адамдар жатыр. Міне қазір Ақсарайда Қазыдауыс Қазыбек жатыр, мысалы үшін. Осы Ақсарайға неге жатқызды осы кісіні, осыны да көп адам біле бермейді, мысалы үшін. Міне соның бәрін осы жастарға білдіру, көрсету, айту ол енді біздің парызымыз, мойнымыздағы қарызымыз, осы біз айтуымыз керек. Ары қарай енді мына жерде де мінекей мынау өткен жолы келіп кетті, мінекей мынау олимпиада чемпионы Серік Сәпиев Түркістанға келіп кетті, өзі осы жерде. Бұл кісі бұл жігіт те жаңағы Қазыдауыс Қазыбек ұрпағы, қара кесек, қарағандылық. Мынау тұрған мінекей Жамалбек қажы деген қажымыз мінекей мынау тұр, мынау қазы отыр мінекей. Бұл кісі де үлкен саясаткер, әбден өмірді өткізген. Ал мынау енді жаңағы жігітіміз, мынау жаңағы мынау жігіт мінекей. Мынау ғылым Қайыр Мұтанов деген, өзіңіз білесіз, мынау қазгудың ректоры. Бұның жазған кітаптарын көрсеңіз, осыншама жақсы келген кезде сонша кітапты қалай жазды деп ойлайсыз. Бұ да вундеркинд. Бұл кабинетінде мен болдым бұл жігіттің. Соны біраз әңгімелестік, отырдық, қолына келген жәрдем бұл кісі аяған жоқ. Бұ да жаңағы спонсорлық жасады. Бұ да соның ұрпағы. Қазыдауыс Қазыбек ұрпағы өзіміз кабинетінде отырып, шай ішіп кабинетінде бізді Түркістаннан келді деген екен, жақсы құшақ қарсы алып күтіп алды. Бұған сізге де менің рахметімді білдіргім келеді. Одан кейінгі спонсор болғандар жігіттер мына жерде тұр, менде мінекей спонсор болғандар. Мынау Зауытбек Тұрысбеков деген, білесіз оны, баяғы министрім,
Бұл екеуміз мына Шымкентте комсомолды бірге істегенбіз. Бұл технологияда комсомол болды, мен теміржолда комсомол болдым, освобожденный. Екеуміз түйдей жас, құрдасыз, бірге қызметтес болдық, бірге оқыдық. Оның қасы отырған мынау жаңағыдай кім? Сейітжан Серік. Мынау Бәшен Лұқман деген, білесіз мұны. Полковник, баяғы анау Аблонның бастығы. Мынау жаңағы Алтынсары деген қазір налогтың бастығында тұрған жігіт. Қазіргі налогтың бастығы. Бұл жігіттер де спонсорлық жасады. Өздерінің қалталарынан кешемін Түркістанға келген кезде, Түркістан кеше бізде Наурыз мерекесі болды ғой. Сол кезде үшін келді. Түркістанда бірге болдық, бірге шай іштік, бірге жүрдік дегенде. Бірақ бұл жігіттер де қарап қалған жоқ. Атсалысты. Әр уақыт сыйлайды, әр уақыт сыйлайды. Мені деген қалталы жігіттер осылар. Есі бар адамдар соғы. Мысалы, бұлар енді болып қалса осы қазір болар еді. Иә. Бізге керек еді. Қызметтің көлеңкесі қалдырса деңіз. Кеп, бірақ қалтасынан ақшаларын салып, мына осындай осындай деп шегін алып, сондай үлкен азаматтық көрсетті бұл жігіттер. Бұнда айтып кетуіміз керек. Үлкен рахметімізді білдіреміз міне осы Түркістан халқының атынан бұл жігіттерге біз рахмет білдіруіміз керек. Әйтпесе енді звондады Зауытбек көзі маған, Беретай, мен Түркістанға баратырмын деп. Мен оны кімін оның алдым мысалы, сол кісілерге звондайтын емес. Біз кішкентай адамбыз. Оқыса оқыған шығармыз, уақытында бірге жүрген шығармыз. Бұлар үлкен қызметтегі адамдар. Ұлық болса, кішік болды, бұл жаңа айтып отыр ғой, Қазыбектің өзі де. Бұлар осы күнде хабарласып тұрады. Сыйласып, сіз білесіп, әңгімелесіп тұрамыз. Біз бұдан бір жерде сұрап жатқан жоқпыз. Мен осы күнге дейін мысалы сен министр екенсің ғой деп осы алдымен барған емес, маған бірге сұрап. Не керегі бар маған? Мен өзім күшіммен өз еңбегім келе жатқан адаммын мысалы үшін. Міне ол берді, бірақ кеше Қазыдауыс Қазыбекке бұл жәрдем берді. Міне атсалды соған. Пәленбай теңге құйды, мен қанша салғанымды айтпай ақ қояйын. Бұлар әрқайсысы бұны қомақ-қомақ жәрдем беріп жатыр. Ал мынау Сейітжан дегендеріңіз мысалы үшін пәленбай адамдар күтіп алды Шымкентте келген кезде. Өзінің не анау бір кафе ресторанында. 50 адам, 100 адам деген күтті. Қызмет жасады келген адамдарға мысалы. Бұлар енді әлі қызмет жасауға дайын. Енді ол ертең Құда қаласа келеді. Түркістанға мынау тас үске жерін ауыр деп. О, мына Қарағандыдан келеді, Алматыдан, Астанадан келеді. Мысалы үшін мына кісілер ертең келген кезде, мына ғылым қайырлы келген кезде. Бұлар қайсысы жату керек. Бір күн болсын қонады бабасының қасына келіп. Тамақ шайпай ішу керек. Бұл кісіге құрмет жасамай кім келсе біз мысалы үшін. Осындай осындай жаңағы атсалысып жатқан адамдарға, бабасына. Міне сол кезде біздің Түркістанның жаңағындай қалталы жігіттері қарап қалмайды шығар деп мен оны әдейі айтып жатырмын мұсеке. Жігіттер қарап қалмайды шығар. Біз Түркістан деген киелі жердің азаматымыз ғой. Ол енді мүмкіншілік болатын болса, мынау мешкей деген жақсы атпа деп, жақсы жүрген жақсы, олардың өздерінде дүниесі өздерінен жетеді. Бірақ біздікі әшейін сый құрмет көрсету. Келген елге бір шай беріп, күліп ойнап, міне осындай осындай деп еміз көрсеттік. Түркістанның мынау жаңағындай кәсіпкерлері, қалталы жігіттері шетте қалмайды ғой деп өзі ойлаймыз екен. Келерінен алдын отырған көпшілік азаматтар, сіздерге Пернекең және не айтамыз? Пернекең қандай пікір білгіміз келеді, көпшілікке пікір айтасыз. Енді құрметті қауым ағайындар, мынау енді менің айтатыным тек қана бір нәрсе ол. Мына осы сіз боп, біз боп Қазыдауыс Қазыбектің 350 жылдық торғалы тойын жақсылап өткізу бірінші. Бұл енді бүкіл қазақтың Қазыбегі бұл. Бүкіл қазақтың Қазыбегі. Бұған жәгідегі теріс қарап шеттеп қалған қазақ мен өзім ойлап қазақ емес ол деп. Осыған жақсылап тұрып күтіп алып, шығарып салу, өз деңгейіне өткізу. Осыған мен барлықтарды шақырамын. Мына жәгідегі өзіміздің қазір республикалық қордың есеп шотын мен осы телевидениеден бергіземін, осының артынан қазір жіберткіземіз. Осыған өздеріңіздің шама шарғыларыңыз келетін болатынымызды түсіремін деген өзіңізді түсіріңіздер. Мен телефонымды қосып беремін. Түсінбеген сұрақтар болатын болса, маған сұрақтарыңызды қоярсыздар. Ал енді өлі разы болмай тірі байымайды дейді. Сол бабалардың әруақтары үшін сіздер боп, біздер боп қызмет жасауымыз керек. Себебі бұл енді бүкіл дүниежүзіне белгілі Түркістан шаһар дейміз. Түркістан шаһарының тұрғындарымыз бәрімізде бір жағадан бас шығарып, бір жерінен қол шығарып, ынтымақты жан азамат екенімізді, Түркістан екенімізді біз көрсете білейік. Келе жатқан жаңа жыл мерекелеріңіз құтты болсын. Жаңа табыстарға жете беріңіздер. Отбасыларыңызда әр уақытта мынау шаңырақтарыңызда тек қана қуаныш, табыс бола берсін демекпін. Қадірменді көпшілік, біз Қазыдауыс Қазыбек туралы қанша айтса да жарасады.
дегенмен әр нәрсенің өзінің белгілі шегерасы бар. Лайықтап біз бүгін біраз нәрсені айттық. Айтылған сөздер далада қалмау керек, соның ішіндегі ойлы мәселеге көңіл аудара отырып, әрдайым соны қолғабыс жасап, басқасында жүрейік. Шығармаларын оқиық, айтылған сөздерді меңгерейік, жастарға үйретейік. Сау болыңыздар.